әлемнің әлпетіне әр қосу, оны әсемдей түсу дарынды тұлғаларға тән мінез. Сондай талантты жандардың бірі сәулет өнерінің шеберлері. Сәулетші кеңістікті бояумен барынша көркеметіп құбылтса, ал құрылысшы сол қиялды жүзеге асыратын бір-бірімен астасып жатқан мамандық иелері. Осындай шығармашылық адамдарын ордасынан түлеп ұшырып жатқан еліміздегі жетекші оқу орындарының бірі Қазақ бас сәулет құрылыс академиясы. Ғылым мен өнерді тоғыстырған оқу ордасы үшін ерекше жыл. Биыл құрылыс мамандығына 60 жыл және дизайн мамандығына 25 жыл толып отыр. Оқу әдістемелік кеңесінің сәулет, құрылыс және дизайнерлік мамандықтар бойынша мәжілісі өтіп жатыр. Осы мәжілісте біз жоғарғы білім беру саласындағы осы мамандықтардың негізгі бағыттарын, алдыдағы мәселелерді талқылап жатырмыз. Осы мәжілістің отырысының құрамында тағы да ғылыми техникалық конференция өтіп жатыр. Жиынға еліміздің ең ірі жоғарғы оқу орындарының өкілдері қатысты. Олар Қазақ бас сәулет құрылыс академиясының ректоры Әмірлан Құсайыновты елеулі мерекемен құттықтап, ізгі тілектерін жеткізіп, оқу ордасына арнайы естелік сыйлықтарын табыстады. Талқыланатын сұрақтар негізі жалпы оқу әдістемелік бірлестіктің функциялары, болашағы, жалпы дамуы, және қосымша бүгінгі мәжілісте жақында өткен республикалық бүті конкурсының нәтижесі айтылады. Аталған шарада осымен 7-ші рет өткізіліп отырған республикалық байқаудың қорытынды жұмыстары талқыға түсті. Бұл байқауға сәулет, дизайн, құрылыс, ағаш өңдеу және ағаштан жасалған бұйымдар технологиясы мамандықтары бойынша еліміздің 20 жоғарғы оқу орындарынан талантты студенттер қатысып, өз жұмыстарын ұсынған болатын. Осы жарыстың жеңімпаздары Ресейдің Самара қаласында өтетін халықаралық фестивальге жолдама алады. Жыл сайын жүлдемен оралып жүрген жас таланттарымыз осы жолы да олжасыз қайтпайды деген үміттеміз. Көрсетілімдер барлық дизайн факультетінен басқа да факультеттің көңіліне шығып отыр. Бізде келіп отырған студенттердің санында шек жоқ. Жетістіктерін көрсете алады. Қазір бізде выставка болып жатыр, сол выставкада менің жұмыстарымда тұр. Өнер білім бар жұрттар, тастан сарай салғызған, қиында қызықты құрылыс мамандары мен сәнді де сан салалы сәулет өнерінің иелері қоғамымызға ең қажетті жандардың бірі. Ендеше өмір сүруімізді жеңілдетіп, аз нәрседен үлкен дүние жасай білетін осы жандарға әрдайым толағай табыс тілейміз. Назерке Ерсұлтанқызы, Дәулет Жаманқұлов, Асыл Арна.